Париж олимпиадасында жүлделі орынға ие болған спортшылардың соңғы легі елге қайтып жатыр. Бүгін бокстан қола медаль алған Назым Қызайбай Алматыға оралды. Ал одан бір күн бұрын ұшып келген грек-рим күресінен күміс жүлдегер атанған Демеу Жадыраев әкімдік сыйлаған жаңа үйіне барды. Бағы мен бабы қатар шапқан спортшылар Париж олимпиадасынан қандай ой түйіп қайтты? Тілшіміз жалғастырады. Алматы әуежайы соңғы уақытта әнмен бидің жақсы көңіл күйдің ордасына айналды. Өйткені дүйімел Париж олимпиадасында өздері жанкүйер болған спортшыларды көзбен көруге асық. Ал ел намысын қолдан бермей жүлдегер атанғандарды тіпті көкке көтеріп жатыр. Бүгін түнде бокстан қола жүлдегер атанған Назым Қызайбай келді. Ол тек елге жеткенде ғана жеңісті шын сезінгенін айтады. Жалпы олимпиада жақсы өтті ме? Жақсы дайындалып, қолаға қол жеткізіп, жеңіске жеткен мен сезініп жатырмын. Осылай халық балалар барлық жанкүйерлерге мың алғыс, қолдаулары барлық жерден сезініп жатыр. Қазақстанның қолдауы өзімнің бауырларым, туыстарым. Ешкім ойламаған жерден грек-рим күресінен күміс жүлдеге ие болған Демеу Жадыраевты да халық ерекше ықыласпен күтіп алды. Қазақстан Юрий Мельниченконың жүлдесінен кейін араға 28 жыл салып биік тұғырға көтерілді. 77 келі салмақта күрескен Демеу әуежайдан бірден туған жері Алматы облысына аттанды. Оған жерлестері қынығымбат темір тұлпар мен екі бөлмелі пәтердің кілтін дайындап қойған. Ал спортшының анасына Жетісу облыс әкімдігі Жаркент қаласынан жаңа үйдің кілтін табыстады. Адам өкіне береді ғой, өкінбегеннен кейін былай болу керек, былай болу керек деп, бірақ енді Алланың қалауы осы болды. Бұған да шүкір, қанағат, көп рахмет. Қазір ең өзекті мәселе болып тұрған сол ғой, бәрін қоятын, бәрін қызықтыратын да сол сұрақ болып тұрғаннан кейін енді дайындаламыз. Енді Аллаға шүкір бір кедергі келтіретін ештеңе жоқ, сол себептен дайындаламыз. Айта кеткен жөн, Париж олимпиадасында ел намысын 80 спортшы қорғады. Олар спорттың 25 түрінен 92 лицензия жеңіп алды. Ал ең көп жүлде иеленген Алматы қаласы. Мегаполис спортшылары Франциядан бір күміс, 4 қола медаль олжалап оралды. Жұдырау Маржан, Рубол Сазабеков, Тамекен Бизнес.